Президентс Кап фотосериясы Нұрсултан елордамызда жалын көтерген осы дүбірлі дода. Президентс Кап фотосериясының Нұрсұлтан елордасы Нұрсұлтан шаһарында жалауын көтерген дүбірлі дода әрі қарай жалғасады және бүгінгі жарыс күніндегі кезекті кездесуге де келіп жеттік және қазір отандасымызға әрине
бірге жанкүйер боламыз. Рипапко қазақстандық теннисші қазір өз ойынын өткізеді. Қарсылас Эмилия Донской ресей елінің өкілі ATP рейтингінде 301-ші орынға жайғасқан. Ал Дмитрий Папко әрине отандасымыз рейтингте 189-ші орында 25 жастағы қазақстандық теннисші осы үшінші айналым, яғни ширек финалдың аясындағы ойынын өткізеді. Жалпы Папко алғашқы кездесуінде, алғашқы айналымда 16-дан бірінші финалда Жаңа Зеландиялық теннисшіге қарсы шыққан еді. Стэтхэм 6-3-6-4 есебімен біздің отандасымызға жол берді. 2-0 есебімен жеңіске жетіп 8-ден бірінші финалға шықты. Ал 8-ден бірінші финалда жас түркиялық теннисшіге қарсы тұрған Янки Эрел ATP рейтингінде 485-ші орынға жайғасқан теннисші лайықты қарсылық көрсете білді Дмитрий Папкоға. Және бірінші сет тайбрейкке дейін ұласты. Тайбрейктің өзі де ұзаққа барды. Түбінде тайбрейкте 8-6 есебімен жеңіп бірінші сетті өз пайдасына шешкен. Екінші сетте 6-4 есебімен отандасымыз жеңіске жетіп келесі кезеңге, яғни ширек финалға шықты. Ал оның қарсыласына келетін болсақ, Донской бірінші айналымда 16-дан бірінші финалда Чехияның өкілі Паланға қарсы шықты. 6-2 есебімен бірінші сетті жеңгенімен екінші сетте біраз қиындықтарға тап болды. Ешкім де өзге емін беруге мүдделі болған жоқ. Нәтижесінде тайбрейкке дейін ұласып, ол кезеңде 7-3 есебімен Донской жеңіске жетті. 8-ден бірінші финалда Давид Поляк есімді чехиялық теннисшіге қарсы тұрды. Донской бірінші сетті 6-4 есебімен алды, бірақ екінші сетте чехиялық теннисші есе қайтарып таразымасын теңестірген. 6-3 есебімен жеңді екінші сетті. Ал үшінші сет дәл сол 6-3 есебімен, бірақ Донскойдың жеңісімен аяқталды. Осылайша қос теннисшінің жолдары келіп осы ширек финалдың аясындағы ойында түйісіп отыр. Бұған дейін бұл теннисшілер өзара ойындарын өткізген, бір рет ғана кездескен, сонау 2017 жылы. Және дәл сол кездесуде Донской үш сеттің нәтижесінде 2-1 есебімен жеңіске жеткен еді. Әрине ол кезде Австралия ашық біріншілігінде болған кездесу еді. Дмитрий Папко ол кезде жас, енді ол осыдан 5 жыл бұрын болған жағдай. Барлығы 20 жастағы жас жігіт болатын, қазір соңғы 5 жылдың ішінде әрине біршама тәжірибе жинақтап үлгерді теннисшіміз. Және қазір дәл осы ойында фаворит саналады деп айтсақ та болады әрине. Дегенмен қос теннисшінің де мүмкіндігі бірдей екендігін айта кетейік. Сонымен Дмитрий Папко Қазақстан, оның қарсыласы Евгений Донской ресей. Ойын басталып та кетті. Папко өте жақсы, тамаша тамаша ұмтылыс. Алғашқы ұмтылысының өзінде алғашқы ұпайын еншілеп үлгерді. 15-0. Екінші мүмкіндігі әрине бірінші тобын ойынға қосу өте үлкен маңызға ие кез келген теннисші үшін әрине. Дегенмен Папко үшін де оның өте үлкен маңызға ие екендігін айта кетейік. Аут 30-0 өте сенімді. Қазір Донской қателесті. Янки Эрелге қарсы 8-ден бірінші финалдағы ойында естеріңізде болса, Папко біраз уақыт бойы бірінші тобын ойынға қоса алмады. Екінші тобымен ойнап жүрді және біраз қиындықтарға тап болды. Қарсыласының қарын өте... Ой, эйс, тамаша! Қараңыздаршы, дәл бұрышына, дәл сызықтың үстіне бірақ түсірді. Мұндай соққыға әрине Донской дайын болмай шықты. Бірде бір ұпайды берген жоқ алғашқы геймде. 40-0. Папко тамаша соққы және нүктесін қою керек. Ох, үлгеріп кетті. Донскойда оңай қарсылас емес. Тәжірибелі 32 жастағы талайсындардан шыңдалып өткен және осы елордасы Нұрсұлтан шаһарындағы додаға дейін Португалияда да өнер көрсетіп үлгерді. Беларусь елінің өкілі Герасимовтен жеңілді. Дегенмен оған дейін 20-дан айласын асырған. Гейм
бірден алған бетте бірінші кейімді алып бірден өресемен Папко алға шықты. Ал дәл қазір осы матчтағы Дмитрий Папконың женгісіне берлі отыран коэффициенттің 1.9, Евгений Данскойдың женгісі де дәл осындай 1.9 коэффициентке бағалануда. Трансляция спорт эмоцияларын демешісі Brixbet.kz-тің қолдауымен жүзеге асырылуда. Ну что же, в последний раз, ну вернее, в последний единственный раз Папко и Донской играли между собой в 2017 году на квалификации Australian Open. И тогда россиянин одержал победу 2-1 по сетам. Ну и также Донскому предстоит еще один матч. Сегодня у него борьба в парном турнире, где он играет вместе с Алибеком Качмазовым, своим соотечественником, выход в финал. Президентская формула Сириас в Нур-Султане. Папко очень хорошо по длине пускает он мяч. Сейчас ведя игру и не отпуская. Практически с задней линии Донского. И вот ошибается. Ошибается Евгений. Донской первой подачи не заходит. Ну, здесь на грани, да? Он подавал и, пожалуйста, 15-30. Ну, это очень хорошо будет, если Папко возьмет очко на подаче Донского. Со счетом 2-0 очень перспективно, да, уходить на свою подачу. Ну, это эйс по 30. 177 км в час составила скорость подачи в исполнении Евгения Донского. И сейчас очень хорошо попадает. Пожалуйста, две подряд замечательные подачи в исполнении Евгения Донского. 40-30. Ну, здесь ориентировался уже наш теннисист. Да, важно вести сейчас. И заставлять двигаться на задней линии Донского. Вот сейчас намеренно уводит диагональ по центру. Ну и когда состоится перевод? Пока только Донской переводит. Очень хороший розыгрыш, но вот по длине мяч в корт не попадает, и счет 1-1. Ну, в довольно высоком темпе прошли у нас первые два гейма. Ну вот, надеемся, что именно в таком темпе и продолжится сегодняшний поединок. Уж хотелось бы, да? Для зрелищности. А попади сейчас, там подъем у мяча был бы очень и очень неудобным для Донского. Эх, срезался. Срезался мяч на приеме после атаки россиянина. Папко сейчас 189 рейтинге ATP, тогда как Донской открывает четвертую сотню, 301. Ой-ой-ой, 0.30. Дважды не прошел мяч по высоте.
Дмитрия Попко. Нужно выравнивать ситуацию. Еще одна. Подача сейчас будет. Пятнадцать тридцать. Ну, здесь, конечно, очень важно попадать на первой подаче. Хотя вот со второй, да, справился. Взял все-таки очко в этом гейме. Попко. Старается Луганской не задирать высоту, и вот это его подводит как раз-таки. Определенная тактика, которую он решил придерживаться. И попадание в сетку. 30-30. Вот перспективный, да, 0-30. Сейчас в равные очки по счету вылились. Прекрасно подает. Ну вот, первой подачи, когда попадает, приличная по скорости, 190 км в час. У Донского очень мало шансов на приеме. Попко очень хорошо попадает в пространство квадрата. И возникает определенные проблемы. Вот сейчас это подарок, безусловно, но не смог Дмитрий. Более того, ошибается у сетки. И ровно. Ну вот раньше, да, надо было в предыдущем моменте завершать эту атаку в свою пользу. Но вот как-то не сдюжил немного Дмитрий Попко. Ну и эйс. 1-1 по подачам на вылет сейчас сравнялись Попко и Донской. Ну вот процент попадания первой подачи, конечно, ниже у Попко. Но ничего критичного. Вот, пожалуйста, второй подряд эйс и закрывает в свою пользу этот гейм. Ну и прямо сейчас коэффициент на победу Дмитрия Попко составляет 1.78, на победу Евгения Донского 2.04. Трансляция осуществляется при поддержке 1xbet, спонсора спортивных эмоций. Попко Евгений Донской на есеп қазір 2-де 1 отандасым залда, дегенмен қазір ресейлік теннисші доп-тойынға қосады. Я үшінші гейм біраз оңайға түскен жоқ әрине. Отандасымыз үшін басында 0-деу 30 есепмен артта тұрған кейін теңде есеп болды 40-40 түбінде. Өзді дегеніне жетті және жалпы алғанда 3-1-де эйс екеуін дәл сол үшінші геймде жасаған. Ой. 0. Донской алды. Топты дұрыс қабылдай алмады Попко. Екінші топ. Өте жақсы. Ау,
30-0. Біраз тер төгіп барып топты қабылдаған еді. Данс бөлігін бұзылыпса. Әрине. Мұндай мүмкіндікті Дмитрий Бабко өзі беріп қойды қарсыласына, допты дұрыс қабылдай алмады, нәтижесінде биіктеу ұшты. Әрине, биіктеу келген допты Данской толықтай пайдалануға тырысқан. Үдесінен шықты 40-15. Жоқ, екінші допты ордан асыра алмады Данской. Бірінші қос қателік Данской. Екі рет қатарынан қателесті. Және есеп 40-30. Ау, және гейм. Гейм есеп 2-2. Адырменді цели көрімендер 2-3-де өздерінің 2-2 геймдерін алып шықты. Нәтижесінде есеп 2-2. Жалпы... Данскойдың әрине бірегір сайтын мүмкіндік болған үшінші геймде. Дегенмен, Бабко тез арада ойынтық деп жағдайды дұрыстай білді. Және 2-1-дей эйсінде ерекше атап өтек қазір дәл сондай ұмтылыстарды күтеміз. Әрине, 5-ші гейм тысқары кетті. Дмитрий Бабконың 2-ші ұмтылысы. Бес нөл. Данской қателесті. Я қазір әрине бірінші добы өтсе Данскойға оңайға соқпайтындығы түсінікті. Үшінші геймдегі соңғы допты ойынға қосқан сәтінде Бабконың соққан добы 198 км сағат жылдамдықпен шығады. Он бес, он бес. Я дәл сондай жылдамдықта. Ұшты бұл добыда, бірақ... Данской қайтарды. Нәтижесінде Бабко қателесті. 15-15. Өте жақсы. 30-15. Сөз жоқ қазір. Өте жоғары деңгейде. Не, бірінші топ өтсе, қандай қарсылас болса да, біраз қиындықтарға тап болатындығы анық. Және Бабкоға да ол қосымша бір сенімге алатындығы түсінікті. Тамаша, бірақ қалта кетпеді. Аут, 30-30. Бабко тек бірінші геймді ғана жеңіл алған. Одан кейінгі үшінші геймде де біраз қиындықтарға тап болды. 0-30 есебімен артта қалып келе жатқан еді. Бұл геймде де оңайға соғып жатқан жоқ. Ортасында 30. Дәл бұшқа. Құрғанда
тамаша. Нет, қазір аса бір бейік ұшырған жоқ. Бәлкім азап тәуекелге де барған болар. Отандасымыз дегенмен, ол тәуекелі ақталды. Дәл бұшқа қарай. Екі рет топты бағындады. Бірінші шабылатты қарсыласын нәтижесінде Данской қателесті. 40-30. Міне соққа. Керемет. Төртінші эйс және есеп 3-2. Ал дәл қазіргі сәтте осы матчтағы Дмитрий Попконың жеңісіне беріліп отырған коэффициенті 1.98. Евгений Данскойдың жеңісі 2.104 коэффициентпен бағалануда. Трансляция спорт эмоцияларының демеушісі Брикспеттің қолдауымен жүзеге асырылуда. Ну что же, эйс в исполнении Дмитрия Попко. В сегодняшнем матче как отдельный вид искусства. Да? Вот сейчас экран с измерением скорости подачи остановился на 200 км в час. Ну и все мы прекрасно помним, да, чем завершился пятый гейм. 4 эйса против одного. Причем у Донского имеется двойная ошибка, чего нет у Попко. И поправил Дмитрий. Процент первой подачи сейчас 74 составляет против 69 у Донского. Но при том, что Донской на первой подаче выигрывает 89% очков, тогда как у Попко 64. Вот на второй, конечно, Дмитрий здесь лидирует явно. В 4 из 5 случаях он забирал очки. Ну а Донской только в одном из 4 случаев. Ну, еще брейкпоинта не было за 5 геймов. Ну, надеемся, в 6-м будет брейкпоинт. Ох, пришел, да, к сетке Донской? А зря. Ошибается сейчас. Ошибается Евгений. Ну, предыдущие две подачи Донской закрывал в свою пользу со счетом 40-30. То есть на 6-й подаче закрывал гейм. Так что видим все шансы у Попко. Как можно быстрее взять подачу. Очко на подаче Донского. И, пожалуйста, 0-30. Ну, справедливости ради отметим, да, и ход игры, когда подавал Попко, уверенно он закрыл первый гейм 40-15, во втором больше закрывал, и вот 40-30 было в пятом гейме. Высоко приходится задирать, но в корт, самое главное, в корт. Однако вот такой вот... Вот таким уверенным ударом не удается сейчас действовать. Но 15-30. Пока. Все очень даже неплохо. Не удается качественный прием совершить сейчас Попко. Вот мы видим, да, качество подач Дмитрия Попко именно по скорости. И еще раз вспомню, те 4 эйса. И вот здесь нужно
Но если не в шестом, то в восьмом гейме зацепиться за это очко на подаче. Ну вот 0.30. Пускает пока попком. Но еще не все закончено в этом гейме, безусловно. Донской, а так своей подачи снимает абсолютно все вопросы. Низко по высоте на прием. Он подал и счет 3-3. Продолжает, да, как из пушки стреляет в подаче. Попко. И Донской не в первый раз. В такой... Ну, не сказать, что ситуация была тяжела, да? Вот еще раз смотрим. Здесь аккуратно вывел. И здесь по линии явно хотел пускать Донской, но ему это не удалось. 15-0. Много длинных розыгрышей. Ах, по ширине, по 15. Ну и Донской здесь обращается к арбитру. Непонятно, с чем претензии связаны. Игра продолжается в любом случае. Попко на 205 впечатал мяч в квадрат, но Донской очень хорошо принял мяч, и там уже на защите Попко не смог совладать. Да, нужно сейчас, пока в доминирующей позиции и положении находился Попко. 30-30. Да, вот когда удается в главенствующем положении оказаться у казахстанца, тогда он очень уверенно завершает розыгрыш по 30. 25 минут в игре. Хоть теннисисты. Вторая подача. Ну вот первая, кстати, что непривычно, да, в сегодняшнем поединке. 183 км в час. У Попко ей не попадает. Что там со второй? Второй заходит. Здесь нужно начинать самому вести атаку, не давать Донскому. Оказаться в положении того человека, который поведет этот розыгрыш. Вот 40-30. Вот что удивительно, да? При таких мощных подачах всего одна двойная ошибка. Но здесь по диагонали хотел играть Попко, это у него не выходит.
Ох! Размашисто. Вот не до конца получается инициативу брать у Донского, и это на руку играет казахстанцу Дмитрию Попко. Вот сейчас, да, хотел намеренно вывести по ширине этот мяч. Не заходит в корт первой подачи. Второй менее рискованно. 156 километров. Сейчас по линии. По линии играет Донской. Просто выудил момент, да, и здорово сыграл. Хотя до этого ошибся в подобной ситуации Евгений Донской. Но здесь прекрасно понимал, что не успеет Попко по линии отправиться туда, на левый фланг. Вот, и забивать начал. Конец. Да, вот просто тут же на защите взял инициативу. Понятно, что весь матч невозможно в таком темпе, в таком положении проводить. Но вот все же. Нет, еще не все сказано. Не все завершено. Седьмой по счету в первом сете. И подача Дмитрия Попко. Да, довольно увесистый по времени и по количеству подач. Выходит сейчас. Не попадает брейкпоинт. Двенадцатая подача сейчас будет. 12 очко будет разыграно на этой подаче. И 5 минут длится розыгрыш этого гейма уже. Да, чтобы понимали масштабы. Удается вернуть на рот сейчас. И уже 13-й розыгрыш очка в этом гейме. Не проходит первая подача, ничего страшного. Знаем, что Попко и второй прекрасно умеет. Да и очков на второй подаче выиграл гораздо больше. Двойная ошибка, к сожалению. И она первой, дебютной становится в этом поединке для Дмитрия Попко. Лишь бы не фатальный, да? А брейкпоинт тем временем уже второй. Ну вот эйс. Что умеет, то умеет. А, была у нас ситуация двух эйсов подряд. Но это пятая подача на вылет для Попко. Ну что, две подряд получится. По крайней мере, такое уже случалось. Заставил здесь прийти к сетке, но Донской тоже не промах. И в этом ближнем розыгрыше на его стороне счет становится. Это третий брейкпоинт. Третий. Шестнадцатое очко разыграет. Вот. Как в критической, да, ситуации здорово действует Попко. Дважды с брейкпоинта он уходил подачами на вылет. Mm-hmm.
Ну, здесь уже во второй раз предупреждает зрителей арбитр, что во время подач передвигаться нельзя. Сядьте, пожалуйста, во время игры не ходите, пожалуйста. Ну, как сбивает, да, сейчас темп немного, и во второй раз уже зрители проходят и обращают на это внимание, и арбитр не может подать Попко. Но, однако, вот нарку как сыграла. Ну что, трижды с брейкпоинтов удалось ходить Дмитрию Попко, и в очередной раз он ждет зрителей. Может, станет такой доброй традицией, что вот такие вот паузы на руку играть нашему теннисисту, но, однако, это двойная ошибка. Ни одной не было, а тут, пожалуйста, уже две в одном гейме. Так, ну это уже четвертый брейкпоинт. Насколько хватит геройств Попко, чтобы выходить из этих ситуаций, да? Забирать инициативу. Первая подача не проходит. 201 км в час. Ну, Донской 206 сегодня брал на подачу. Четвертый раз. Спасенный брейкпоинт у Дмитрия Попко. 10 минут. 10. Уже идет розыгрыш седьмого гейма. Вот ты думаешь, что зря поднял, да? А что было делать Дмитрию? Нужно было механику атаки немного менять. Он ее изменил. Пусть все сложилось не в его пользу. Жаль. Пятый брейкпоинт. Первых четырех случаев мы все прекрасно знаем. Попко были спасенные брейкпоинты. Рискует здесь Донской, пока риск оправдан, и более того, реализован брейкпоинт, и счет становится 3-4. Я в кадре менде телегурумендер, алгашка брейк, және өкіншке қарай, Евгений Донской, Дмитрий Попконың геймін алды, есеп 3-4, резелік тенші есепте алда. Және қазір осы сәттегі 8-ші гейм басталады. Евгений Донской топ ойынға қосатын гейм. Ал бұл жұптың жеңімпазы, осы оймен қатар өтіп жатқан тағы да бір матчтың жеңімпазына қарсы жартылай финалда ойнайды. Осы оймен қатар Ресей елінің өкілі, рейтингте 151-ші орынға жайғасқан Роман Сафиулин. Және Зимбабве елінің өкілі Бенджамин ойнап жатыр. Ол жақта бірінші сет аяқталып үлгерді. 6-2 есебімен Сафиулин бірінші сетте басым түсті. Және екінші сетте де қазірше 2-0 есебімен жеңіп келеді. Осы жұптың жеңімпазы енді 80% ықтималдылықпен Сафиулинге қарсы Попко немесе Донской ойнайды жартылай финалда. Біз әрине Дмитрий Попкоға жанкүйерлік танытамыз, отандасымызға сәттілік тілейміз. Иә, бір брейк беріп қойды, бірақ өте ұзаққа созылған гейм болды. Дмитрий Попко отандасымыз 25 жаста, әрине Санкт-Петербург шаһарының тумасы.
2011 жылдан бастап Қазақстанға қоныс аударып елімізді намыс қорғайды, еліміздің азаматы оңғай және басты қаруы екі қолдап жасалатын қойған соққылары ядросы бұл отандасымыздың бапкері және Аустралиан Опен, Уимблдон, US Open секілді додаларда өнер көрсетіп үлгерген биыл Аустралия ашып біріншілігінде ойнады және үшінші айналымға дейін жеткен еді. 2021 жылы өткен жылы Уимблдонға да қатысты, бірақ бірінші айналымнан әрі аса алмады. Осындай нәтижелері бар. 162-ші орында өткен жылы табан тірегендігінде айта кетейік. Бұл ең үздік нәтижесі. Папконың қазіргі таңда 189-ші орында отандасымыз. Дөлем 5 өте жақсы. Қателесті, неке, назарларыңызда. Топта тордан әрі асыралмаған Евгений Донской. 0-5 Донской бірінші добын өткіз алмады. Қателесті, екінші мүмкіндігі. Қазір себәрі де өте жақсы келеді, есепті тегістіретін мүмкіндік бар. Дегенмен, соңына дейін сақ ойнауға зәт қазір. Осы басымдықты жоғалтып алмау үшін. Тамаша, 0-40, 3-1-де брейк пойнт, Донской. Қазір брейкке брейкпен жауап беретін тамаша. Ғаламат мүмкіндік туып тұр, осы мүмкіндікті пайдалануға тиіс әрине. Отандасымыз, қиып тұрып, дәлі тордың түбіне тастап берді, үлгірмейді деген ой болды Донскойдың, бірақ Папко үлкен толыпқа. Ох, тамаша, нетбол және брейк есеп 4-4. Үш бірдей брейк пойнт болды, оның біріншісін өзім пайдаланып кетті, аздап жол болды деп тайтуға болады. Торға тиіп барып түсіп кеткен еді тобы, неке. Қиналып барып қайтарған, және, ондай сәтте жол болды деп айтуға болады. Бірақ жол болмай қалған күннің өзінде, егер дәл осы сәтте. Одан бөлек тағы екі бірдей брейк пойнты болады, неді отандасымыздың. Сондықтан, бұл сөзді артық қозғамай қояқ. Сонымен 4-4 бірінші сеттің 9-шы геймі. Және Дмитрий Папко топты ойынға қосып да үлгерді, бірақ тысқары кеткен корттан. Екінші мүмкіндігі отандасымыздың. Ой, қос қателік. Қандай орынсыз. Бұған дейін 2-1-де қос қателігі болды. Папконың енді 3-шісі. Ал екі рет қатарынан Донской тек бір рет қана қателесті, бір жағдайда ғана. Тиісті шаршыға тегісе алмады. Донскойдың дайындығы өзгерістер. Нөл-отыз. Қателік. Корттан тысқары аутқа жіберіп алды добы. Арада бойын тіктеп, еңсесін көтеріп, қазір есепті теңестіру көрек әрине. Қазір эйстерді күтеміз. Эйстердің саны 6-ау. Папкода. Қане? Тамаш. Мінекі. 15-30. Дәл осындай тамашын соққыларды күттік әрине эйстердің де бағаланбайтын дұғы түсініп, себебі Донской тосып үлгерді, бірақ қайта жіберді. Тордан асада қойған жоқ. Тым қиыс кеткен. 15-30. 196 км сағат жылдамдықпен шыққан добынан асыра алама қазір. Соққы болды 190 км сағат, бірақ тордан әрі асыра алмаған екінші мүмкіндігі. Және 30-30 жақсы есеп теңесті. Өзі.
их минуту ахпою. Жалгас билет. Бұл кездесу бірінші сет. Асықста өре кететті, диагональ бағытта жасамақшы болды бұл соқысын. Бірақ қиыс кетті, кортан тысқары кеткен, меке қиып тұрып ұрған. 30-40. Есептен. Танс қой. Белгісіз бірақ. Брейк жасайтын мүмкіндігін ұлысынан шығарып алғандығына өзі көртеніп тұрғаны хақ. Тамаша соқ. Және тысқары кетті, иә? Данской. Дұрыс қабылдай алмады, папку алды. Және кей. Кейм есеп 5-4. Дмитрий Папко алды. Және қазір біз 10-шы кеймді тамашалаймыз. 10-шы кейм Евгений Данской топты ойынға қосады. Ал осы ойынмен қатар өтіп жатқан бізге. Біз үшін әрине маңызы бар. Бір матч бар. Ол Софиули мен Лоқтың арасында кездесу. Бірінші сетті 6-2 есемен Софиули өз пайдасына шешкендігін біз айтып өттік. Екінші сетте де қазір есепте алда 3-1 және 4-ші геймін жеңіп алуға өте жақын тұр Софиули. Евгений Данской сатап өттік. Әрине бұл Мәскеу шаһарының тумасы, 32 жаста. Бұл теннисшіде оңғай және талай сындардан шыңдалып өткен. Әрине тәжірибесі өте мол. Аустралия ашық біріншілігінде 3-ші айналымға дейін жеткен, 2013 жылы болған, бірақ бұл жағдай жалпы үлкен додалар турнирлерінде сол 2013-14 жылдары өнер көрсеткен. Одан кейін тек 2018 жылы Уимблдонда бой көрсетті. Алғашқы айналым Уимблдонда ешқашанда алғашқы айналымнан әрі салмаған. Ең жақсы нәтижесі US Open және Australian Open 3-ші айналым. Және деген ресейлік теннисшілер секілді 2009 жылы Сербия астанасы Белградта өткен универсиадада өнер көрсеткен және жеке ресімді қола жүлде еншілеген. Сонымен 10-шы гейм бастауын алды. Жоқ. Қателік Евгений Данскойдың тарапынан. Салды қарсыласын. Дұрыс қалдай алмады Дмитрий Папко. 30-0. Әрине шаршыдан. Екінші добын ойға ұзуға дейіз. Тағы да, е? Қос қателік. 30-15. Қос қателіктердің саны 2 болды. Данск ойда. Ал папқа 3 рет. 3 рет қос қателікке жол берген. Дегенмен эйстерді санайтын болсақ, бұл көрсеткіш бойынша 6-1 отандасымыз. Оқ бойы. Озық тұр.
Тамаша соқ қазір қырық бес иә сөзсіз әрине тамаша соққы болды. Екінші доп тордан әрі сыралмаған Евгений Данской. Гейм, иә, оңайлықпен беріп қойды қазір. Бір ғана ұпай еншіледі отандасымыз және сеттегі есеп қайта теңесті 5-5. Дәл осылай жалғаса беретін болса әрине тайбрейк кезеңінде жетіп қалуымыз ықтимал. Жалпы 47 минут бойы ойын жалғасып келеді бірінші сет. Талас тартысқа толы кездесу шын мәнісінде бір біріне өте лайықты қарсыластар, оған ешкім де сөз таластырмаса керек. Ал бірінші сеттің 11-ші геймі қазір өз бастауын алады. Дмитрий Папко. Допты ойынға қосуға әзір. Тағы да бір мүмкіндік. Тамаша. Өте сенімді ойнай білдім және Данской кезекті рет қателесті. ...2017 жылы бұл теннисшілердің кездескендігін айттық. Сол кезде кеткен есесін қайтаруға тұрғанда қателік. Енді бұл екінші кезекте тұрған нәрсе. Бірінші кезекте әрине елордадағы президент кубогының жартылай финалына шығу мәселесі. Аут, 30-0. Қазір жақсы басымдыққа ие отандасымыз. Дегенмен әліптің артын бағалық. Екінші рет дәлдік жетіспеді. Корттан тысқары кеткендігін көріп тұрсыздар барлығы да ережеге сай. Папко. Тамаша соққы және. Ал. 40-0. 40-0. Үшінші рет дәл осындай қателікке жол берді. Екі рет алаңның екі шеткісінен асырып жіберді. Бір рет оң жақ сызықтан тысқары кеткен. Нәтижесінде 40-0. Папко. Қателесті. Тиісті шаршыға дұрыс түсіре алмаған екінші добы. Тамаша, керемет қазір. Мүлде мүмкінді қалдырмады қарсыласына. Толықтай. Бірде бір ұпай дейін жіретпеді және есеп 6-5. Я 11 гейм артта қалды қазір. 12-ші гейм 6-5 есебі. Және қазір Евгений Данской әрине допты ойынға қосады бұл теннисші. Және өз геймін алған жағдайда біз тайбрейкті көреміз. Дегенмен жүйкемізді тоздырмай бірінші кезекте отандасымыздың Дмитрий Папконың қуатын сарқымай осы 12-ші геймде мәселені шешіп тастауға тілектеспіз әрине. Оған Дмитрий Папконың шамасы жетеді. Қазір кездесу барысында қос қарсыласта бір-бір брейк жасап үлгерді. Мен Папко жеңіп алды 6-шы геймді, 7-шы геймді әрине. Одан кейін 8-шы геймді бірден қарсыласына жеңісі тартып алды. Данс бойын осылайша бір-бір брейк. Өте ұзаққа созылған гейм болады. 5-6-5 Данской қазір допты ойынға қосады. Көрейік әрине әліптің артын бағалық қабыл елордадағы президент кубогының ширек финалдық ойыны 3-ші айналы. Евгений Данской 15-0 бірден. Әдегенде қосындай соққысымен көзге түсті.
екінші мүмкіндік, екінші доп Евгений Донской үшін. Дмитрий Бабко кортқа дәл түсіре алмады, 30-0. Дәл жүгіріп барып топты қайтарып үлгерді дегенмен дәлдік жетіспеді. Қателік тысқа әрекетті. Екінші добы Евгений Донскойдың. Зомбис. Дмитрий Бабковский мне кажется, что пойдет шреда. Тамаша, керемет қазір. Қалай қазір тұрштан алып шықты. 2-1 дейді орында. Және дәл қапталдағы сызықтың маңына қарай, бұшқа қарай бақыттаған тобын Евгений Донской қайтар алмады. Есеп теңесті 30-30. Дегенмен Донской топты ойынға қосатындығын ұмытпаған абзал. Қысқары кетті. Екінші доп. Өте жақсы қазір әлдеқайда. Әлсіздеу. Ойынға қосуға мәжбүр, қателеспеу үшін де үкілге бару үшін. Және қысқырық. Сет бол. Дмитрий Бабкода бір сет бол бар. Ол мүмкіндік тәрене пайдалану керек. Евгений Донской. Бірінші домын қатты беруге тырысады. Және іске аспады. Қазір. Әлдеғайда соғында соққы болары анық. Себебі қарсасында сет бол бар. Тамаша. Және өте жақсы гейм сет. Бірінші сетті. Дмитрий Бабко 7-5 есебімен өз пайдасына шешті. Өте ұзаққа созылған. Жалпы алғанда 24 минут уақытқа ұласқан. Сет өз мәресіне жетті. Дмитрий Бабко алғашқы сетте жеңіске жетті. 2-1-дей брейк. Нәтижесінде 7-5. Ал бізде астаған үзіліс әрине. Қадірменді телекөрермендер, елордасы Нұрсұлтан шаһарында жалауын көтеріп жалғасып келе жатқан президент кубогының ширек финалдық ойынның аясындағы матч. Дмитрий Бабко отандасымыз ресейлік Евгений Донскойға қарсы өз кездесуін өткізуде және өте қызыққа толы талас тартысқа толы өткен бірінші сет 7-5 есебімен Дмитрий Бабконың пайдасына шешілді. Және екінші сет қазір бірі сәттерден күніз бастауын алады. Ойының бірінші кезеңіндегі қызықты сәттерді тамашалап жатсыздар қазір. Әрине бір-бір брейктен жасады сет барысында. Және соңғы 12-ші геймдегі брейк Дмитрий Бабкоға алғашқы сеттегі жеңісті алып келді. 7-5. Бұл жеңіс әрине оңайға соққан жоқ. Және өте күш жұмсалғаны да белгілі. Екінші сет, бірінші гейм. Дмитрий Бабко. Тамаша.
15-0. Катты бейке көтермей құдоптарын төмінде ойнауға тырысты. Костенші де төмінде. Төмінде ұшқан допты тордан асыра алмай қалды. Емгене Данской 15-0. Бірінші добын асыра алмады. Дмитрий Бабко екінші мүмкіндігі. Аут 30-0. Болған секілді көрінген еттеніз болған дейін. 30-15, бірақ... Евгений Данской соңғы соққысын жасаған кезде корттан тысқары кеткенде көрінген, бірақ көрекші бұл. Жоқ, бұған дейін әрине. Дегенмен корттан төрешілер бар. Тамаша соққы. Міне, керемет дегенде 40-15. Сөз жоқ. Әрине, бірінші соққысын өзін қайтару оңайға түскен жоқ. Екіншісі соққан кезде бойын тіктеп қалпына келіп үлгермеген еді Данской. Нәтижесі көз алдарыңызда. 40-15. Ох, эйс! Қиып тұрып, әдемі соқты және 7-ші эйс. Бірден өлесімен 2-ші сетте Данской жеңіліп жатыр. Бабко алды. Ал дәл осы матчтағы Дмитрий Бабконың жеңісіне 1.178 коэффициент берілуде. Данскойдың жеңісі 3.18 коэффициентке бағалануда. Көрсетілім спорт эмоцияларының демеушісі бір эксперттің қолдауымен жүзеге асырылуда. Ну что ж, позитивно, да, начинается для Дмитрия Бабко второй сет 1-0. Он ведет. 55 минут понадобилось в первом сете для выяснения игровых, спортивных отношений между Дмитрием Бабко и Евгением Данских. И в ходе нашего теннисиста все завершилось. 7-7 подач на вылет. И здесь доработал здорово Бабко. Сейчас будет тяжело и не попадает. Все-таки эта работа, этот труд вознаградился. Мертвый мяч доставал Бабко в том моменте. И 0-15. Данской. Да, вот главное, что удается Бабко, он борется за каждый мяч. Если уж в предыдущем, да, розыгрыше. Удачи. До конца пошел и был вознагражден. Кстати, в первом сете всего два гейма были закрыты под 0. Один из них Дмитрий Бабко закрыл на своей подаче. И один брейкпоинт совершил тоже сухую на подаче Донского. Вот такое случается сегодня тоже. И причем на не самой высокой скорости, да, на не самой сумасшедшей. Просто очень удачно подает Донской. На неудобной высоте отскакивает и здесь четко по центру. 1-1. Завершается этот гейм. Ну вот у справедливости ради упомянул, да, 7 подач на вылет Бабко, у Донского одна, только одна. Ну и плюс-минус равные показатели по двойным ошибкам. 3
нашего теннисиста и два у Донского. Постигла неудачно первой подачи. И вот, реабилитировался. Да, слабее подал. Ну вот это та же ситуация, когда у Попко срезается мяч на подаче к Донского. Неприятная высота и неприятный отскок. По 15. Не удается удачно по высоте мяч пустить. Шестой розыгрыш, и, к сожалению, не удалось совладать. Здесь доминировал полностью Донской во время этого розыгрыша. Хорошее попадание в корт, и Донской не смог совладать здесь на приеме. 189 километров в час скорости этой подачи. Ну и нужно не стесняться здесь, скрывать сейчас. Гейм, что и делает Попко, пожалуйста, еще один, восьмой. Ну и коэффициент на победу Дмитрия Попко сейчас составляет 1.27, коэффициент на победу Донского 3.80. Трансляция осуществляется при поддержке 1xbet, спонсора спортивных эмоций. Дмитрий Попко, Евгений Донской. Но сапос теннисшының арасындағы матчтың екінші сеті және төртінші кеймі қазір өз бастауын алады. Донской доп тойынға қосады. Екінші сетте 2-1 есеппен отандасымыз Дмитрий Попко алды. Жалпы екінші сетте 2-1 ең шансы үлгерді. Рейстердің жалпы саны 8 отандасымызды. Ал Донской 8-1-дей. Тамаша соққыға тек бір ғана эйспен жауап бере алады. Жауап бере алды. Бірінші сетте болған жағдай 0-15, иә, қос қателік орын алды. Үшінші қос қателігі. Қазір ресейлік теннисшінің бірінші сетте 2 рет қателескені дәл солай. Екінші сетте де бір рет қос қателікке жол берді. 15-15 допты өте тамаша ойынға қоса білді. Қазір Евгений Донской дәл бұрышқа. Иә, бірінші добын ойынға қосу көрсеткіші 54% Донскойда. Ой,
зомби с Дмитрием Бабковым допты торданы әрі асыралман. Я, бірінші дон ойынға қосу көрсеткішін айттық, 55% дәл қазіргі сәтте, ал Бабкода бұл көрсеткішінің көлемі 66%. Әлде қайда дұрыстау өзінің қарсыласына қарағанда. Евгений Донской. Старгетта аут. Фолт, немесе, қателік. Қос қателік, мінеки. Төртінші қос қателігі. 30-30. Бірінші сетте екі рет солай қателескендігін айттық. Екінші сетте де екі рет. Жалпы саны 4. Қос қателіктердің саны 3. Дмитрий Бабкода. Тысқары кетті, тиісті шаршыдан, екінші допын ойынға қосуға тиіс. Евгений Донской. Қырғотыз. Асыралмады доп, екінші рет қатарынан әрине, екінші рет қатарынан Донскойдың еншілеген ұпайларының нәтижесі осындай, себебі деп айтайықты. 40-30, Евгений Донской өзге емін алуға жақын. Бірақ осындай қателіктерді орын алып тұрады, есеп қайта теңізді. Дегенмен Донской топта ойынға қосуын жалғастырады, бірақ... Донскойдың соққылары, Дмитрий Бабконың соққылары секілді. Жойқын болып жатыр деп айтуға келмейді. Мәселен, соңғы рет топ тойынға қосқан кезде 151 шақырым. Сағатта жылдамдықта болады. Қазір 179 және Донской есепте алға шықты. Осы ұмтылысының нәтижесінде. Кеткен секілді. Екінші мүмкіндігі. Қос қателік. Жоқ, бірінші сәрене торға тейді кешірім сұрай. Енді ғана бірінші қателік есептелінеді. Екіншісін әрене асық бай, аптық бай қоста. Аут. Есеп қайта теңізді. Есеп тең, естеріңізде болса, бірінші сетте 7-ші гейм өте-өте ұзақ уақытқа созылған еді. Екінші сетте де дәл сонда жағдай орын алуы мүмкін 4-ші геймде. Қандай қателік, мінекей, Донской. Донской қателесті дәл тордың түбінде тұрып. Дмитрий Бабко есепте алға шықты. Брейкпойнт, Екі кеймде брейк жасағандығын айттық. Бірінші сетте Дмитрий Бабко, дегенмен Донской дәрине, бірден бір брейкке, брейкпен жауап берген еді. Ал көрек. Есеп қайта теңізді. Топты 192 км сағат жылдамдықпен ойынға қосқан, дәл осында жылдамдықта топ ұшқан. Топқа жеткенмен дұрыстап тосып алып қайтара алмады. Отандасымыз. Нәтижесінде есеп қайта теңізді. Донской. Есепте алға шықты. Кезектірет.
Сары кетті. Екінші топ. Және гейм. Евгений Данской, өз гейминде. Әуірімді жүріп жеңіске жетті. Есеп 2-2. Я біраз уақытқа созылды бұл геймде. Ал қос қателіктерін саны 4-2 болғандығын айта кетейік Данскойда. Ал жалпы осы бірінші сәтпен екінші сәт қос алғанда Дмитрий Попко 8-1 эйс жасап үлгерді. Ал осы ойынмен қатар өткен, қатар басталған деп айтайық, Софиули мен Локтың арасында кездесу аяқталды. 6-2, 6-3 есебімен ресейлік теннисші жеңіске жетіп, жартылай финалға шықты. Енді осы ойында Данской мен Попконың арасындағы матчта жеңімпаз атанған теннисші жартылай финалда Софиулинге қарсылас атанады. Ал қазір 5-ші гейм. Дмитрий Попко топты ойынға қосатын гейм 0-15. Данской алда. Тамаша, қазір қиып тұрып 181 км сағат жылдамдықпен ұшқан добын және дәл бұрышқа. Кортқа дәл тиді. Төп дейді, және бұл допты қайтар алмады әрине. Евгений Данской 15-15. Аут 30-15, бірінші соққысы. Қаншалықты жойқын, қаншалықты қауіпті екендігін көрдіңіздер. 198 км сағат жылдамдық. 200-ден де асырып жүрген кездері болған. Дмитрий Попконың мәселесі өткен ойында. Естеріңізде болса күні кеше Янки Эрельге қарсы түркиялық теннисші қарсыққан ойында да 200 км сағат жылдамдықтан астам көрсеткіште болған еді. Бұл әрине өзінің жеке рекорды емес отандасымыздың. Тамаша. Және нүкте. Ой, қандай қателік қазір. Нүктесін қоятын қандай керемет мүмкіндік еді. Асығыстау, асығыстау әрекет еткендей нәтижесінде геймдегі есеп теңесті қайтадан 30-30. Тысқары кетті. Екінші доп. Брейкпойнт. Евгений Данской, да, 30-40. Я өте жақсы. Жалғас бере жатқан еді. Бір-бірін шапылатуға тырысы, және оң жаққа қарай бұрған дуба. Попконың тысқары кетті. Аут, және 30-40, бір брейкпойнт. Евгений Данской, да, жоқ. Фолд, қателік. Екінші доп. Қателік гейм, брейк жасады қазір. Евгений Данской және екінші сетте 2-3 есебімен алды. Ал дәл қазіргі сәтте осы матчтағы Дмитрий Попконың жеңісіне беріліп тұрған коэффициент саны 1.15. Данскойдың жеңісі 4.57 коэффициентке бағалануда. Трансляция спорт эмоцияларының демеушісі бір эксперттің қолдауымен жүзеге асырылуда.
Ну что же, стартует у нас шестой гейм с подачи Евгения Донского. Первая попытка была неудачная. И вот процент попадания первой подачи составляет 56 у Донского. Ну а на второй подаче он берет 50% очков. Это касательно второго сета. Но по матчу на второй подаче 37%. Блять, набор очков в 9 из 24 случаев ему удавалось брать. Да, на длинную не пошла. Игра у Донского. Но оказывался уже в подобной ситуации в первом сете Дмитрий Попко, когда в седьмом гейме проиграл свою подачу, но затем следующий под ноль уже забирал. Сейчас чуть раньше это все происходит. Седьмой-восьмой гейм в первом сете, ну а здесь пятый проиграл, и вот подача Донского, которую нужно необходимо просто забирать. Ну и вот, 15-30. Что, повторится ли история? Вот две двойных ошибки есть во втором сете. Ну, тоже определенная надежда. Вот сейчас не идет первая подача и ухудшает он процент попадания ей. Ну, при том, что на первую он берет большинство своих очков. Так что здесь... определенные надежды и алгоритм. Вот, пожалуйста, 15-40, брейкпоинт. В чем? Двойной. Вот будет интересно, да, если история повторится-то по итогу. Но ничего, еще есть брейкпоинт. 30-40. Ну, кстати, на трибуне присутствует Алибек Качмазов, партнер Евгения Донского в парном турнире. И еще расскажу, сегодня у них полуфинал против корейской пары Нам Сонг. И вот с улыбкой реагирует на все удачные действия господина Донского. Отлично, отлично, браво, браво, Дмитрий. Великолепно закрывает этот розыгрыш, обратный брейкпоинт, ну здорово. Сейчас извиняется еще перед Донским, что возникла такая ситуация. Вот на повторе смотрим, здесь просто прекрасно. Я уже говорил сегодня, что Дмитрий много моментов как раз таки безнадежных вытаскивает. Ну сколько теннисистов вы пошли, да, доставать такие мертвые мячи? А он пошел, и в первом сете было несколько таких ситуаций. Но вот главное на своей хорошенько сейчас отыграться. Час 22 минуты на корте. Играет, и двойная ошибка здесь. Попко обращает свое внимание судье, что зрители помешали. Кто-то прямо во время подачи встал и пошел. Ну, действительно, это очень сильно отвлекает. И в первом сете была ситуация, когда вот трижды не мог он подать. По 15.
Тут задача у Дмитрия большая. Ни в коем случае не проваливаться в третий сет. Ни в коем случае. Если что и завершать, то только здесь и сейчас. 30-15. Ну вот все благоволит, да? И мертвые мячи вытаскивает. И Донской еще ошибается. Сорок пятнадцать. Да, не абсолютный идеал по скорости, но главная задача выполнена. Еще одна хорошая подача. Ну как на приеме сыграл Донской. 40-30. Здесь, да, удалось здорово принять Донскому. Не будь этого приема, и завершился гейм. Обратный. Не постеснялся по диагонали пускать. Много бы кто по линии, да, пошел и ошибся. А здесь... решил сделать так. Обратно вернул мяч Донскому. И, пожалуйста, 4-3. Екінші сеттегі есеп. 4-3. Және Дмитрий Попко есепте алда. Қазір 8-ші гейм өз бастауын алады Евгений Донской. Топты ойынға қосады. Жалпы ойының статистикалық мәліметтеріне, көрсеткіштеріне де көз жүгірту өтуге болады. Екінші сетке ғана емес, жалпы түгелме матчқа қатысты дүниелер. Эйстердің саны 8-1. Папко оқ бойы озық тұр. Қос қателіктер 4-4-ден. Қос теннисшілерде. Және бірінші добын дұрыс ойынға қосу көрсеткіші 66%. Папкода 54% Донскойда. Мінекей, жалпы осындай брейкпойнт, блокқа шығарылған еңселген брейкпойнттар 71%, 7 брейкпойнттың 5-еуін жоққа шығарған Папко, ал Донской 5 брейкпойнттың тек 2-еуін ғана еңсере білген. Қалған 3 жағдайда брейк жасауға қарсыласына мүмкіндік беріп қойған 40%-лық көрсеткіш. Мінекей, осы кездесудің екінші сеттегі тамаша сәттері. Бейне бір үміт үзілді-ау деген сәттерде Дмитрий Папко соңына дейін ұмтылып тиісті нәтижеге қол жеткізіп жатқан жай бар. Сонымен 8-ші гейм өз бастауын алды. Аут 0-15. Өте жақсы. Бастамасы жаман емес әрине. Дегенмен допты Евгений Донской ойынға қосады. Оны да ұмытпаған абзал. Қысқары кетті. Иә, соққысы аса жойқын емес. Дегенмен бағытталуы тамаша Донской. Ай, биіктеу кетіп қалды. 15-15. Аут болған. Есеп теңесті. Бұл геймде әрине. Және осы геймді егер Донской алса, сеттегі есепті қайта теңеседі. Дәл сол бірінші сеттегі де жағдай. Жалғасып келе жатқандай. Жоқ, бірінші тобын ойынға қоса алмады. Евгений Донской. Екінші мүмкіндік. Топ бір түрлі үшілі. Қазір түсініксіз бір бағытта. Және оған дайын болмай қалғандай. Дмитрий Папко. 35-ші Донской алда бұл геймде. Екінші сеттің 8-ші геймі. Аут 30-30. Okay.
есеп қайта теңесті Данской. Допты ойынға қосады. Е, қараңыздар, қандай бір әдіс айла болды қазір. Допты ойынға қосқан кезде әлсіздеу соқтыдағы екінші соққысы Папко қайтарғаннан кейін әлде қайта жойқын болды. Және оған дайын болмай шықты ордандасымыз. Қырғы отыз. Және кейін. Сәттек есеп 4-4. Қазір 9-ші геймді тамашалаймыз. Бірінші сет 12 геймге ұласқан. Тайбрекке дейін жеткізбей Папко жеңіске жетті. Бұл әрине өте үлкен маңызға ие болған еді. Ал енді қазір 9-ші геймге де келіп қалдық. 2-ші сеттегі. Дмитрий Папко доп тойынға қосады. Қазір дайындығын жасауда Евгений Данской. 8 жаста, қарсыласынан 7 жасқа үлкен және 5 жыл бұрын Папконың жеңіп кеткен еді. Қазір сол жеңіліс үшін есе қайтаратын кереметте мүмкіндік туып тұр. Отандасымыз үшін. 2-ші доп. 2-ші доп. Өзінде жойқы болды соққыса. Дәл бұрышқа тамаша. Аут. 15-0. Топқа таласты. Тамашалап отырсыздар. Я төреші аут деп айтқанға дейін ақ қолын түсіре салған еді Папко. Бір сәтке жүрегіміз ойыта қалған. Неліктен олай жасады. 30-0 эйс. 9-ші эйс осы ойында. Тамаша. 9-1 гол көрсеткіш бойынша. Қараңыздар, қандай жойқын соққы. Және бағытталуы да керемет. Бұл доптың нәтижесі көз алдарыңызда. 30-0. Папко алда. Тағы да тамаша соққы. Мәссаған. 40-0. Керемет. Керемет. Сөз жоқ Папко. Өз геймін өте жоғары деңгейде өткізуде. Бір ғана соққы. Тіпті ілеспей қалды. Бірінші жағдайда екіншісінде қайтарғанмен өткізе алатын мүмкіндігі болмады. Папко екінші добын ойынға қосады қазір. Дәл ұшқа. 40-15. Қиын, не болмаса қауіпті жағдай орын ала қойған жоқ. Әлі де болса басымдық бар. Қателік, иә. Папко мұндай соққыны күтпеді ме жоқ әлде? Дайын болмай шықты ма? Қателесті. 40-30. Әлде бір геймбол бар сондықтан. Істі насырға шаптырмай ақ, осы сәтте аяқтаған абзал. Әрине оны жақсы біледі. Оның өзі де. Және солай жасады. Тамаша, өте жақсы. 5-4 бұл сеттің есебі. Және қазір біз 10-ші геймді тамашалаймыз. Ешкімде өзі геймін беруге ынталы емес. Бұл сетте есеріңізде болса 5-ші геймде Папко қарсыласына өз геймін беріп қойды. Және 6-ші геймде жауапты қарымта проекті жасады дағы таразбасын теңестірген. Содан бері осы жағдай әрмен қарай жалғасып келеді. Қазір 5-4 Дмитрий Папко алда, жартылай финалда қарсыласы анықталып үлгерді. Біз оны сіздерге айтып өттік. Ол әрине ресейлік теннисші 24 жастағы Роман Сафиулин. ATP рейтингінде 151-ші орынға жайғасқан Сафиулин ширек финалда Зимбабве елінің өкілі Бенджамин Локтан айласын асыра білген. Енді жартылай финалда оған қарсылас атанатын теннисші сізбеміз тамашалап отырған матчта анықталмақ. Өз кездесудің қызық сәттері де назарларыңызда. 9-1-де эйс, оның үшеуін екінші сәтте жасады. Алтауы бірінші.
сетте болған жағдай. Қос қателіктер саны 4-4, бірінші добын ойынға қосу көрсеткіші. Бабкода 66%, Данскойда 53, екі негізгі көрсеткіштер осындай. Сонымен екінші сет, 10-ші гейм, Евгений Данской допты ойынға қосуда. Ох, қайтара білді, қараңыздаршы. Және мінекей өте жақсы, өте жақсы. 0-15. Үміт үзілген жерден допты алып шығады Дмитрий Бабко. Бұл теннисшінің енді бас ерекшелігі осы шығар. Және 0-30, тамаша. Қазір жанып кетпеу керек әрине. Барынша сақтықты, сабырлықты, жылағаттылықты сақтау керек. Дмитрий Бабкоға. Данской. Тойынға осы көрмек енді қаттырақ соғы тұрса тысқар кетті әрине екінші топ. Көрермендер біраз мазаларын алуда теннисшілердің. Тағы да тысқар кетті. Қос қателік өте жақсы. Виктор, 3 матчбол. Трипл матчбой, тағысын тілінде айтар болсақ, 3-1 матчбол. Қазір осы ойынды дәл осы сәтте түйіндіп, түгендіп тастайтын. 3-1 тамаша мүмкіндігі бар Дмитрий Бабконың. Бірінші мүмкіндігі. Және болды. Гейм, сет, матч Дмитрий Бабко жартылай финалда. 7-5, 6-4 жалпы ойынның нәтижесі 2-0. Дмитрий жеңісімен шын жүректен құттықтаймыз. Жартылай финалда Дмитрийге Сафиулин қарсыласа атанады. Тамаша жеңіс әрине бұл рейк түбінде осындай жақсы бір нәтижеге қол жеткізуге жол ашты. 9-1 рейстердің саны 9-1 эйс. Ойлап қараңыздар, қадыр мен телі көрімдер, керемет көрсеткіш. Және қос қателіктердің саны Дмитрийде 4-2, Евгений Данскойда 5-2. 7-5, 6-4, тамаша нәтиже 2-0. Және отандасымыз Президентс Кап Форте Сейрес Нұрсұлтан дүбірлі додасының жартылай финалына жолдама алды. Барша жанкүйерлерді, Дмитрий Бабконың жанкүйерлері жетерлік. Елімізде барша қазақстандық теннис сүйер қауымында осы жеңісімен шын жүректен құттықтаймыз. Және жартылай финалдық ойында сәттілік тілейміз. Осы ойынның тамаша сәттері назарларыңызда. Соңына дейін лайықты түрде қарсылық көрсетуге тырысып бақты. Және лайықты қарсылық көрсетті де Евгений Данской. Дегенмен үмітін үзбейтін, берілмейтін, соңына дейін күресетін Дмитрий Бабко жоқ жерден доптарды алып шығып, ұпай беріліп қойдау деген сәттерде қарсыластан айласын асырып, түбінде осындай тамаша жеңіске қол жеткізді. Көрсетілімде өз мәресіне жетті. Қадірмен телекөрермендер, сау, сәлеметте болыңыздар.